Тянь-Шань, Памир, Алтай тауларында тіршілік ететін жануар. Бір қарағанда қойға ұқсағанымен, арқардың денесі үлкен және қимылы ширақ. Олар таулы мекендерде тіршілік етеді. Әлемде арқардың 10 түрі, ал біздің елімізде 6 түрі бар. Арқардың дене тұрқы 160-170 сантиметр. Биіктігі 100-120 сантиметр. Салмағы 200 келіге дейін жетеді. Олардың аталығын құлжа деп, ал баласын қозықа деп атайды. Құлжаның мейізі үрі ұралы бөседі. Ал аналығында кішкентай ғана мейізі болады екен. Достар, білесіңдер ме? Арқардың жасын мейізіндегі сақинаға қарап анықтайтын көрінеді. Олар аязға өте төзімді, әрі сақ жануар. Оған жақында өте қиын. Сондай ақ көру, есту және иіс сезу қабілеттері жақсы дамыған. Сондықтан өзіне төнген қауіпті алыстан сезіп қояды. Қызығы олардың түсі мезгілге байланысты өзгеріп отырады. Жазда қоңыр жирен болса, қыста ашық сұр болады екен.